Жалға алушы бойынша анықтама, справка по нанимателю, яғни қалай алсақ болады телефон арқылы. Google-дың іздеу жолына справка с госреестр деп жазсақ, бізде госреестр KZ сайты пайда болады. Сол сайтқа кіреміз. 4 шақтан тұратын осы бет ашылу керек бізде. Бірінші шақта выберите значение деп тұр. Яғни сіз кімге алғыңыз келеді, өзіңізге әлде балаңызға. Соны белгілейміз. Мен қазір өзіме алып көрсетемін. Для себя басам. Және далее батырмасын басамыз. Келесі екінші шақта бізде иінді енгізу керек болады. Яғни бұл жерге біз толық әрі мұқият иінді енгіземіз. Далее батырмасын басамыз, енгізіп болғаннан кейін. Үшінші шақта ECP ключ таңдау керек. Яғни флешка сақтаған сияқты біз телефонда да ECP ключ сақтай аламыз. Алдын ала телефонға ECP ключті жазып аламыз. Одан кейін RSA-ны таңдаймыз. Парольны енгіземіз. Окей батырмасын басамыз, пароль енгізгеннен кейін. Және далее батырмасын басамыз. Бізде толық мәліметіміз шығады мына жерде. Тексеріп болғаннан кейін подписать етеміз. Батырмасын басамыз мына жерде. Одан кейін бізде 4-ші шақта анықтамамыз дайын болады. Мына жерде қазір результат деген батырма пайда болады. Соны басып, біз өзімізге анықтаманы жүктеп ала аламыз. Мына телефон асты жағында мына батырманы басу арқылы қай жерге сақталғанын көре аламыз. Справканың, яғни анықтаманың загрузки бөлімінде. Мінеке біздің анықтамамыз дайын. Осындай керекті анықтамаларды алу жолдары менің керегін ал парақшамда жазылып алуды ұмытпаңыздар.